Достар, қалайсыздар? Бізде Саламат апатайы кетіп, ойыншықтарын алып, мына диванның үстіне мініп алған, апатайынан көргені ғой, мына посудаларды жайғастырып отыр өзі. Үстіне шығып алып, мына орындықты алғанда мынаның үстіне шығып, осында отыр ғой келсем. Мен бұны іздеп жүрмін ар жақтан. Сөйтсем, Саламат мында отыр екен. Саламат, жаным, түсіп кетті ма? Қазір алып берем. Қазір міне ала қойма. Ойнай қойма. Ала қой. Деп ішіп қой, шай іш. А, дәмді ме екен? Күшті ма? Иә, күшті ма? Ас болсын, іше ғой тағы. Деп ішіп қой. Мала. Достар, біздер есік алдында құмдамыз. Саламат ойнап отыр міне. Құммен, құмның үстіне отырып алған мына көрші жігіт Азиз. Азиз, бір қарап қой. Ұялып отыр Азиз. Саламатик бұл. Кеш батып жатыр уже. Ма. Достар, сәлем, сәлем. Қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Демалыстарыңыз қалай өтуде? Біздер үйдеміз. 4 баламен. Балалар телевизор қарап жатыр. Дала деген өте ыстық, екі-үш күннен бері бізде. Сондықтан да далада шыққан жоқ бүгіндікке. Бізде түстің уақыты. Міне балалар телевизор қарап жатыр. Қарайық не қарап жатқандарын. Не, примерно жатыстары осындай біздің балалардың. Айқайлама, Амина. Достар, привет. Қалдарыңыз қалай? Мынау Елмұрат, үйдің үлкені. Мынау Аминка, Витаминка. Аминка, привет деп қой достарға. Привет. Иә. А теледидарда не қарап жатсыңдар, Аймұрат, мынау не? Ютубтан бір нәрсе қарап жатыр әйтеуір. Ау. Мынау біздің үйдің кішкентайы, Саламат деген батыр. А, болды ма, осылай ма? Иә. Амина дұрыстап жата ғой, әдемі болды. Мынау бізде балконда отырған жігіт. Амина айтады, мама, ойыншықтарыңды кіргізіп берші деп, онымен балконға отырсын деп, әрі салқын, терезені ашып қойдым мында. Содан ойнап отыр. Мында үйшігін жасап қойыпты Аминка, Витаминка. Не осылай Саламат деген батыр, қасында кітапшасы, бір күшті бір суреті бар, әдемі кітаптар алып беру керек еді. Соның суреттерін жақсы көреді, көріп отқанда мына Әліппе деген кітап қой. Онымен ішінде ондай аса қатты көп суреттер жоқ, бірақ дегенмен де соны көріп қызықтап отырады. Саламат, кел, мына машинкаңды айда қара. Мынаны айдайсың ба? Мынаны айдайсың ба? Кел, мына қара. Айдай ғой. Ау? Ботам қайда? Мамасының жүрегі қайда? Міне жүрегі. Менің сары балапаным қайда? Міне менің сары балапаным. Пока-пока, достар де, пока де. Пока-пока де. О, ол сүйем дегені. Де, де. О, жаным. Достар, біздің кешкі асымыз дайын. Міне гуляш қой, енді былай тілмен айтқанда. Балаларға жуас салдым, етін теріп. Өзіме осылай. Ал ас болсын баршаңызға. Рахмет. 2,000 years later. Түн болды уже. Біз ұйықтайын деп жатырмыз. Мен мынандай машина жасап, мынандай десептикондардың. Міне, бүйтіп. Өйстіп. Міне. Әкел, Ну. көрсетіп жібер былай, әдемілеп былай көрсетіп жіберейік. Мынаны қараңдар, достар, осылай жасаған. Мінекей, Ай, астында ол мындай. Мына не ол? Мына не ол? Машинка, машинка, мынаны қара, ағаң Сакош, өсіріп отыр. сакош. Трактор жасай ма? Міне, истребитель деген машина, міне. Истребитель. Надо истребимбик. Ана кампик, кампик. Күшті екен. Түнгі вайб бізде. Ана не? Кампик, кампик. Бұл керек оған. Елмұрат кешегі жасаған дүниеларынан толықтырып жатыр. Елмұрат, түсіндіріп жібер. Ал не істеп жатыр адамдар? Кешегі жасаған дүниеларына қастарына адамдарын отырғызып қойыпты. Мынау не, Елмұрат, мынау не ол? Мына тамақ ішіп жатыр. А, тамақтанып жатыр да. Кешегі. Мынау не зат? М? Мынау, қара. Мынау телевизор. А, телевизор. Машина уже финишке жетіп болған. А, түсінікті. Сосын мына кісі не істеп отыр? То есть телевизор. А, мына кісі не, мотоциклист? Самокат. А, самокат айдап отыр да. Ал мынау полицейский не істеп жатыр? Полицейский газон ал шөптер, шөптерін, Мәссаған, сенің полицейскийлерің газонды нете ма, шөпті қыра ма? Шөп қырып жатыр. Ал мынау? А, мангал. Мангалда сосиска. А, сосиска пісіріп жатыр да. А, ясно. Ал мынау не ол? Кітап дүкені, иә, кітап сөресі, иә? Аха.